асықпай импортқа тәуелділік кемімейді. Оңтүстік Қазақстан газетінде жарық көрген Ерболат Айнабековтің мақаласына еліміздегі жиһаз өндірісінің дамуы арқау болып отыр. Автор бұрын үй жиһаздары қожайынның ауқаттылығын көрсетсе, бүгінде олар қарапайым халық үшін қол жетімді дейді. Әр адам өзінің талғамына, үйінің ыңғайына қарап жиһаз таңдап сатып ала алады. Осы тұста бір өкіндіретін жайт, Қазақстандағы жиһаз нарығының 70% импортқа тәуелді екен. Сапасы мен бағасына қарайтын азаматтар көбіне шетелдік өнімдерді таңдайды. Шетелден келетін тауарлардың еліміздің нарығына оңай енуі отандық жиһаз өндірушілерге қиын тиюде. Автордың пікірінше, шетелдік өнімдердің көпшілігі Түркия мен Италия елдерінен әкелінеді. Жиһаз өндіруде үлкен жетістіктерге жеткен бұл мемлекеттердің тауары біздің нарықта ойып тұрып орын алуда заңды құбылыс. Ал импортқа тәуелділіктен қалай арылуға болады? Мақала авторының пікірі мынадай. Дегенмен отандық өнімдердің сапасы олардан кем түсіп жатқан жоқ. Тек шетелдік тауар сапалы әрі бренд деген пікірді санамыздан арылтпай, импортқа тәуелділіктен жақын арада құтылуымыз екі талай. Тұтынушылардың талғамындағы осы таптаурын пікірдің жойылу үшін де төл брендті қалыптастыру керек. Себебі тұтынушы өзіне ыңғайлы, қалтасына салмақ салмайтын сапалы жиһазды үйінің төрінен көргісі келеді. Жиһаз сапасына елдің сенімділігін арттыру үшін отандық брендтің алар орны ерекше. Мал бағасының қымбаттауы кімге тиімді? Егемен Қазақстан газетінде басылған Байкал Баядылдың мақаласы Ақмола облысындағы базар нарқы туралы баяндайды. Автор елдегі ағайын нәпақасын сынық сүйем арттыратын арқадағы соғым маусымынан қаражат тауып қаламыз ба деп екі қолын ысқылап дәмеленіп отыр дейді. Енді қайтсын, күндіз түні мал соңында жүрген соң көл көсір қисапсыз бейнеттердің зейнетін көруі керек. Бағаның шарықтап тұрған жері облыс орталығы деп жазады автор. Ел кезіп, қоңды, семіз әрі арзан малды іздеп тауып, қалаға жеткізетін. Содан соң сәтімен саудалайтын делдалдардың қойған бағасы жұмсартып айтқанда күйіп тұр. Сере қазы шығатын бесті биелердің бағасы денесінің ірілігіне қарай 430-450 мың теңге төңірегінде. Әрине кез келген адамның етке қанша аңсар ауып, тәбеті шауып тұрса да, мұндай жылқыны жалғыз өзі жығып, ала алмайтыны белгілі. Соғымнан бөлік жылқының өтімді түсі торқалы той, топырақты өлім. Көкшетауда соңғы жылдары жаназаға 2 немесе 3 жылқы сойу үрдісі етек алып кетіп еді. Қазір Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы мен жергілікті ардагерлер ұйымдарының ел ағаларының араласуымен сап тыйылмаса да біртіндеп икемге келіп жатыр дейді мақала авторы. Мал бағасының қымбаттауына жемшөп құнының өсуі де ықпал етіп отыр. Бұған ортадағы делдалдарды қосыңыз. Ал төрт түлігін бағып қаққан ауыл тұрғындары неліктен өздері қалаға келіп сауда жасай алмай отыруының себебін автор былай түсіндіреді. Біріншіден, Шалғайдағы шағын ауылдың тұрғындары облыс немесе аудан орталығына мал өнімдерін әкеліп сата алмайды. Оның бірнеше себептері бар. Алдымен құжат жинау машақаты, екіншісі көліктің жайы. Бар қиындыққа бел буып келе қалса, базардан орын алудың өзі, оның тәртібін түсінудің жайы жүйкесін жүндей түтеді. Атырау газетіндегі әріптесіміз Мұратбек Жаңабай қыр гүліндей құлпыра өсіп келе жатқан қыз баланы тәрбиелеп отырған ата-аналар бауыр еті баласын спортқа берерде дұрыс таңдау жасаса дейді. Мысалы, қыз балаға бұла күш пен асқан төзімділікті талап ететін ауыр атлетика, бокс, күрес, каратэ сияқты спорт түрлерімен шұғылдану олардың дене бітімінің дұрыс жетілуіне, ағзасының түзу қалыптасуына зиянын тигізуі әбден мүмкін. Қайткенмен де бүгінгі бала ертеңгі ана емес пе, сондықтан оның болашағын да ойлап қойған жөн дейді. Осылай бола тұрса да, соңғы жылдары елімізде бұрымдылардың осы спорт түрлеріне келу көрсеткіштер артқан екен. Тіпті Рио олимпиадасына күрес түрлерінен еліміздің ерлер құрамына жүлде бұйырмай, есесіне еркін күрестен әйелдер құрамасы жоғарғы жетістікке жетті. Кілемге шыққан төрт нәзік жанды балуанымыздың үшеуі жүлделі орнынан көрінді. Сол олимпиадада тұңғыш рет қазақ қызы ауыр атлетикадан күміспен күптелді. Дәл осы тәрізді әлем біріншіліктерінде де ерлер құралақан қайтып, әйелдер жасағы жүлдемен оралатын жағдай жиі орын алып жүр. Бұл әрине
қуанарлық жайт. Автор аталған спорт түрлері мен қыз бала мүлдем бір-біріне сай емес кереғар дүние дегенді айтқымыз келмейді. Тек спортты серік етемін деуші арулар мен олардың ата-аналары өздері үшін лайықтысын, әрі ең бастысы залалсызын таңдаса деген пікірін жазады.